Ақтау қаласының іргесіндегі мұнайлы ауданы Қоян жылын жайдары жетістіктермен аяқтағалы отыр. Жаңадан қазғатар әлеуметтік нысандар бірге көтерді. Аудан тұрғындарының тұрмысы түзеліп, түтіні түзу ұшып жатқан жайы бар. Тіл көзіміз тасқа. Осы күндері мұнайлыда балалар үшін айрықша қуаныш. Бүгін олар Шырша мерекесін тойлап, мәз мейрам. Қоян жылында молшылыққа кенелген аудан жұрты келер жылдан да жағымды жаңалықтар күтеді. Мұнайлының мұңы сейілді бүгінде. Ауданға көгілдір отын, су, электр қуаты байланыс толықта келіп тұр. Тұрғындар облыс орталығына еш қиындықсыз мезетте келіп кетеді. Өтіп бара жатқан жылға өкпе жоқ дейді көпшілік. Ауданда жаңа ғимараттар, мектеп пен балабақшалар бой көтерді. Соның есебінен Ақтауға қатынау оқитын оқушылар жақын жердегі мектептерге орналасты. Бүлдіршіндер балабақшада арнайы мамандардан тәрбие алып жатыр. Қазір ауданымызда жағдай жақсы. Жаңадан үй салсақ та барлық жағдай жасалған. Қалаға келсекте маршруттар жүріп жатыр. Бала шағымызбен тәтті тіршілік өмір жасап жатырмыз. Шүкіріміз, бәрі жақсы. Мұнайлы ауданының балалары үшін бүгін зор қуаныш. Ауданның 150 үздік оқушысы мен жағдайы төмен отбасы бүлдіршіндері Шырша мерекесін тойлады. Қазір барлық мектептер қалыпты кесте бойынша жұмыс істеп тұр. Бар жасыны балаларға ұсынатын дәстүр бойынша бұл шарада да ертегі кейіпкерлері ортаға шығып, өнерлі жастар әннен шашу шашты, би биледі. Аудандық Шырша маған өте ұнады. Осы аудандық Шыршаны ұйымдастырып отқан адамдарға өте қатты рахметімді айтамын. Бұл жерге келген Испан жолықтар, Аяз ата, қояндардың барлығы әдемі киінген. Бізге Қоян жылы өте жақсы жыл болды. Еліміздің 20 жылдығын тойладық. Балаларымызды әртүрлі сайыстарда көптеген жеңістіктерге жетті. Жаңа жылда сол жеңістеріміз, табыстарымыз одан әрі көбейе берсін деген кен. Қазір облыстың барлық жерінде жағдай жақсарды. Әуежай мен темір жол өз транспорттарын уақытынан кешіктірмей қабылдап, жөнелді отыр. Жаңа жыл алдында барлық сауда орындарында тіршілік қызып тұр. Мектептер мен балабақшалар тағы басқа мекемелердің барлығы жүйелі жұмыс істеуде. Соған қарамастан аймақта мейрам қарсаңында төтенше жағдай сақталады. Ол тұрғындардың қауіпсіздігі үшін аса қажет, дейді облыс әкімі. Мы очень внимательно следим за. Жаңа жыл күні орталық алаңдағы Шыршаға келіп, еркін қыдырып жүруге мүмкіндік бар. Тек облыстағы тәртіптің күшейтілуіне байланысты сахна қойылмайды, мерекелік бағдарламалар өткізілмейді. Бірақ осылай екенде мойымай отбасылық мерекені шаңырағыңызда айрықша етіп қарсы алуыңыз орынды болмақ. Әкім тұрғындарға алаңдайтын ешқандай негіз жоқ, дейді. Мерекені жайдары қалыпта, бірлік пен тыныштықта қарсы алып, жаңа жылға қарышты қадам басу басты міндет болмақ. Жазирабел Нұрлан Өтегенов, Ақтаудан, Қазақстан ұлттық арнасы.